Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бүгін мен Сайт. Бүгін мен дейтін Майнкрафт ойнайтын боламын. Скайблокта екінші рет түсірейін деп жатырмын. Біз деген бүгін, короче, сіздерге өзімнің выжиманияда үй саламын мен бүгін. Өзім үй соғам. Мен алдым, мен сундукқа заттарымды қойып тастайын. Мұнда қанша зат бар менде, ужас. Мұнда салып тастайық, мына кейбір. Кейбір, мына мобтар шығып кеткен кезде алатындай. Так, мына киркалар әзірше керек емес, кирка керек болады. Так, ала салайық қолға. Мындай блоктар алайық. Так, мына блокты алайық. Мынау хремнен алайық. И қазір, короче, мынадан жасап алайық бірдеңке. Короче, мен жасап кетемін. Короче, достар, мен өзіме блоктар жинап алдым. Вот, біраз мынандай дубалар жасап алдым енді. Так, қай жаққа жасасам болды? О, мынадай су тұр, короче, қоймау керек. Өсек бар, заттарым шашылмайды, рахат. Так, прямо осы жерге салу керек қой деймін. Маған ол үшін булыжник керек екен ғой. Енді достар, ұмытып кеттім, кешіріңіздер. Булыжник керек қазір. Стоп. Басым не жатыр, Майнкрафт қатып, Майнкрафт қатып кетті, достар. Так, қазір. Достар, короче, вот мен жерлерімді дайындап алдым. Қазір мына жерін біраз блоктар қойып жіберейік. Стоп. Қазір. Стоп, біраз блок қояйық. А, болды. Енді мен мына жерге қазір үйімді салуды бастаймын. Мысалы, 3 блок кетеді. И 4, 5, 6. 6. Иә, достар, осылай қойып аласыздар блоктар. Егер сыймай жатса, өздеріңіз білесіздер қанша блок қойсаңыздар. Просто мен өзіме ағаш үй ұнайды. Кімге мынау алмаз не, или көбіне басқа үй ұнайды. Маған осы булыжникпен ағаш үй көбінесе ұнайды, өйткені олар сапасы жақсырақ ағаштан. Өртен кетсе де маған ұнайды. Маған ол бәрібір. Өртен кетсе де просто маған ағаш ұнайды өзіме. Сондықтан мен ағашпен жасаймын үйлерді. Булыжникпен жасаймын, көбінесе ағашпен, өйткені ағаш көп айтылып жатыр. Ағаш деген мықтырақ. Так. Короче, мына жерді қазір маған жамап салу керек, жан. Достар, короче, мен вот осылай жасадым. Енді біраз жер. Ой. Біраз жер осылай нормально деген ойдамын мен үшін. Осылай кіп-кішкентай үй болса болды, бұл жай үй болады. 54 стекло қалды. Астысында булыжник болып тұр екен, жарайды. Қазір төбесін қосып тастайын. Достар, сіздермен және қатып қалған кезде творческий режимге қойды деп ойламаңыздар. Мен творческий режимге қойған жоқпын. Міне көріп отырсыздар, менде блоктар уже бітіп жатыр. Дұрыстап. Көріп отырсыздар өздеріңіздер міне. Мында блоктар сыймай алатын сияқты еді, сыйып тұр нормально. Соны бізге қазір факел жасау керек болады. Менде палкалар толып жатыр анда. Резкий блок қой. Палкалар толып жатыр, мынау ағаштар өсіп қалған ана жерлерде қазір. Так, бүкіл жерге терезе қойдық па? Еппай деп бүкіл жерге қойдық қой деймін, иә? Болды, енді бізге достар факел жасау керек қазір. Бар, мына жерге қояйын, қайда? Маған қайда? Мына хп кетіп қалды менде просто, достар. Кетіп жатыр. Толтырып алдық бұны. Енді палкаға достар. Қазір балкон тауып алайық. Йо, мен уже үйлер шатасып қалдым. Факел қайда тұрады, тұрмайды, уже шатасып қалдым. Ал уголь бар ма бізде, достар? Так, уголь тездеп табайық. Уголь керек бізге тез арада. Давай, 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 енді факел салайық. Мында тез-тезінен. Жиырма факел жарайды ғой деймін маған, өйткені мен астыларын алмаймын. Так. Екі есіктің төбесіне осылай. Осылайынан. Осылайынан. И осылай, и осылайынан. И осылай, и осылай, и осылай. Что-то қараңғы болып тұр ғой деймін. Жоқ, мына керек емес. Что-то менің ойымша қараңғы болып тұр. Прямо осылай дұрыс. Сипті, достар, мен ем осылай, короче. Вот мен осылай салам. Квартир, ой, творческий режимға мен жай кірмеймін, просто менде жұмыс бар. Солай ғана кіріп отырамын. Видеодан тыс жерде мен творческий режимге кірмеймін. Олай ойлап қалмаңыздар сіздер. Мен творческий режимге кірмеймін. Тағы да бір есеп тастауға уақыт бар ғой деймін, или жоқ. Мен осы жарайды, ұнап тұр маған. Енді бұнда сундуктар жасау керек, үйге ағаса беруге болады бұл үйге де. Екі сундук жасай алмайтын, что-то қойшу керек болып қалдым уже. Ойнамаған 4 ай болған. Ой, ну, үйлерді шатасып қала беремін, қайда бар, қайда жоқ деп. Жоқ, бочка тут. Что-то мұнда тұрады ғой деймін. Вот, мініп біразын алайық. Угольдің орнына қояйық. Оны алайын. Так, 64-ін бірақ алып кетіппіз біз, жарайды. Осылайынан қояйық. Так, прям осылайынан. Подарок сияқты. Вот, осылай. И ортасына біреу. Жоқ, ортасына емес қой деймін. Ортасына что-то кровать қоямын ғой деймін, кровать. И сразу дайын болады. Кровать. Шерсть керек, шерсть. Шерсть қайда менде? Шерсть, шерсть, шерсть. А, вот. И дуба бүкіл бар. Енді кровать жасай беруге болады. А, кровать что-то қайда? Кровать шықпай жатыр ғой. Достар, тоқтаңыздар, мында қайда кровать бар ма? Достар, менде кровать жоқ. А, вот, міне. Бір кровать алайық. Давай, опа, кеттік. Үйімізге барайық. Болды ғой. Вот болды, біздің үйіміз дайын. Достар, вот біз міне артымызда тұрған үй, вот үй осылайынан. Короче, осымен, достар, видеоны лайктарыңызды аямай басып кетіңіздер. Менде уже каналымда 8 подписчик. Давай көтеріп тастайық. 50-ге хотя бы. Достар, вот біздің үйіміз осындай болып шықты. Мынандай цветпен қараса, достар, ал сау болыңыздар, достар.